12 жасқа толған балаларға арналған. Ұлтымыздың қол өнері бағзы заманнан бірге дамып, біте қайнасып келе жатқан бай қазына. Соның бір бағыты киім тігу болса, қазақ халқы ұлттық киімдері тек табиғи таза материалдардан, яғни аң терілерінен, жүннен, киізден, былғарыдан дайындап келеді. Бүгінде Маңғыстауға тән ерекше киім үлгілерінің бірі ілмелі жаулық пен көйлек. Бұл образ еліміздің өзге өңірлерінде кездеспейді. Ал мамандар кез келген ою-өрнектің мағынасы мен қолданылатын орны болатынын айтады. Қызыл шарқат орамалдан кейін қыз кезінде таққан жаңа өмірге қадам басқанда, келіндік өмірге қадам басқанда, менің алдағы өмірім осы жаулықтың үстіндегі қызылды, жасылды, әдемі реңкті бояулы, әдемі болсыншы, жарқын болсыншы деген ниеттен туған. Ұлттық киімді насихаттап, оны заманауи үлгіде ұсынып жүрген тәжірибелі дизайнерлердің бірі Ақмарал Хасниязова. Сәнгердің айтуынша, киім үлгісі мен ой өрнектер әйел адамдардың жас ерекшеліктеріне қарай бөлінеді. Тіпті мата түрі де жасқа қарай таңдалады. Наурызда емес, күнделіктегі киім ретінде, сырт киім ретінде де бізде біздің Маңғыстаудың қыз-келіншектері, ата әжелеріміз киіп жүр. Мен осы ұлттық құндылықтарды насихаттап жүргеніме қуанамын, қуаныштымын. Ұлттық киім күні киім үлгісі арқылы әр адамға өз даралығын білдіруге, сонымен қатар Қазақтың бірлігі мен мәдени әр алуандығын танытуға мүмкіндік береді. Сағира Өтепқызы, 1.7. Ау, төрге шығыңыздар. Төр сіздердікі. Университет алаңындағы мерекелік шара облыстық театр әртістерінің жаратылыс қойылымынан басталды. Актерлар ұлық мейрамның маңызын айтып, жөн жоралғының мәніне тоқталды. Думан тойға келген қала әкімі мен оқу орнының ректоры көпшілікті мейраммен құттықтады. Ардақты ағайын, Маңғыстау облысы әкімі Нұрлан Асқарұлын атынан құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі күні Есенов университетінде ерекше форматта осы Амал мерекесі тойланып жатыр. Амал мерекесі баршамызға құтты болсын дейміз. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес Амал мерекесі Наурыз мейрамы 10 күндікке тойланып жатыр. Бұл үлкен маңызды шара. Жылдан жылға аман-есен жете берек. Еліміздің университеттің дамуына барлығыңыз септігін тигізіп келе жатсыздар. Сондықтан тек қана дендеріңе саулық тілегім келеді, отбасыларыңа амандық тілегім келеді. Тек барлық жақсылықтармен осы амалымыз келсін. Рахмет. Ал этно ауылда 9 үй тігіліп, оларға Маңғыстаудың Тамшалы, Ағеспе, Шерғала сияқты көрікті жерлерінің атауы қойылды. Оқытушылар мен жастар жыл сайын Амал мен Наурыз мерекесін тойлауды дәстүрге айналдырған. Келіп жатқан Амал мерекені бүкіл халық болып күтіп жатырмыз. Көктем мерекесі өте тамаша. Әр қашанда осында Амал мерекелеріне аман есен жете берейік. Осы біздің Қазақстан еліміз осындай көркейіп, әр жылы өзіміздің кәдімгі үлкен жаңадай Қазақтың ең негізгі мерекесі осы Амал мерекесін бүкіл халық болып тойлай берек. Өзіміздің Қазақтың нышаны ауызбіршіліктің белгісі деп білеміз. Қыстан аман есен шығып, жазға аман есен жетудің мағынасы деп білеміз. Кеше Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да өзінен атап өткендей, 14-ші наурыздан бастап біздің 24-ші наурызға дейінгі осы ұлттық нақыш киімдерінде дәріптеуіміз керек. Біз қазақтың барлық салт-дәстүрін біз ажымызда ерген ұрпақтарға көрсете білуіміз керек деп ойлаймын. Бұған қоса студенттер ұлттық ойындарға қатысты, кіртасын көтеріп, білек күшін көрсетті, асық атып, арқан тартысты. Бойжеткенмен бозбала алтыбақанда тербеліп, салт-дәстүр дәріптелді. Шараға келген жұрт ұлттық тағамдардан да дәм татты. Арнайы әзірленген концерттік бағдарлама ұсынылып, дәстүрлі әншілер мен бишілер өнер көрсетті. Мөлдір Батырбай, 1.7. Гауһар Райханова көпбалалы ана, жолдас екеуі 4 қыз, 2 ұл тәрбиелеп отыр. Үлкені 6-шы сыныпта оқиды, ал кенжесін 17-ші наурыз шаңырақ күні дүниеге келді. 35 жастағы Гауһар Райханова мереке қарсаңында құттықтаған ақтаулық депутаттар мен аналар кеңесіне алғыс айтты. Сағат 4
Чарымдама келіп түстім осы неге. Аллаға шүкір жақсы акушерлердің арқасында, дәрігерлер, мақты дәрігерлеріміздің арқасында сағат 7:15-те уже балабанымды қолыма алдым. Мереке қарсаңында босанып жатқан аналарға барлықтарының жағы балапандарының бауы берік болсын деймін. Мерекелеріміз бітпесін, әрқашан осы Қазақстан елінде тек той, думан бола берсін. Сәби шаңырақтың шаттығы, ал ана отбасының ұйтқысы. Осы қағидан ұстанған ұйымдастырушылар бұл күні ана мен сәбиді мерекемен құттықтап, құрмет көрсетуден бастады. Қыз-келіншектерді, аналарымызды, жеңгелерімізді құттықтауға арнайы келіп жатырық. Барлық міне депутаттардың, әкімдіктің атынан арнайы сыйлықтарымызды жасап, өзіміздің жылы тілек лебіздерімізді білдіріп отырық. Енді аналар өте көңілді, біздер де ризамыз. Енді өзіміздің жүрекжарды тілектерімізді айтып, осыларды құттықтап шығадық. Бұл 14-ші наурыздан басталған наурызнама бағдарламаға сәйкес, бүгін шаңырақ күні біз жылдағы өзіміздің дәстүрімізді бойынша жас босанған әйелдерге, келіншектерге, аналарға келіп, өзіміздің құттықтауларымызды жеткізіп отырмыз. Барлығына жаңа кіріп шықтық, тек еліміз тыныш, жұртымыз аман болып, дүниеге келіп жатқан нәрестелеріміз барлығы аман болсын. Осылайша 25 жас анаға гүл шоқтары, тәттілер үлестіріліп, ал сәбилерге киім дүкеніне сертификат берілді. Айта кетейік, ұйымдастырушылар жыл сайын перзентханаға келіп, аналарды құттықтауды дәстүрге айналдырған. Жансая Жанзақ, бір жеті. Қазақтың ұлттық аспаптылай айтқанда мынандай тоқитын сырғалақ дейді мынаны. Қымбат Далбаева 11 құрсақ көтерген батырана. Бүгінде сол перзенттерінен 9 ұлы өніп өскен. Қазір әрқайсысы бір үйдің отағасы болып отыр. Кейуана көп баланы өмірге келіп қана қоймай, оларға дұрыс тәрбие беріп, саналы ұрпақ етіп өсіруге де зор үлес қосып келеді. Әр ол Ақшұқыр ауылдық мәдениет үйі жанындағы халықтық асыл әжелер вокалды ансамблінің мүшесі. 80-ге жақындаған ана әлі де тың, қимылы ширақ, қол өнермен де айналысады. Келін алып атырмыз, қыз ұзатып атырмыз, немере немелтайлардың бәрінің қызығын көріп атырмын, шүкірмін, ризамын Аллаға. 9 жыл 9 келінім бар, еш жамандық көріп атырған жоқпын, сыйлап келатыр. Елім де сыйлайды, ауылым да сыйлайды, көршім де сыйлайды. Сондай сый құрметке бөленіп жүрген әженің бірімін. Кіші келінімсі қолымда, 2 қыз 3 ұлы бар. Өзімді қазір аялап бағып отырған сол келін. Жастарымыз өсе берсін, көне берсін, өркендей берсін. Талаптары тасып, бақыттары аса берсін. Ұл қыздарымызды ауылына, еліне осындай құрмет жасайтын жақсы ұл менен қыз болсын. Алтын құрсақты ананың үлкен келіні 56 жаста, кішісі 39-да. Үшеуі Петропавл, Орал, Алматы өңірінен. Ал қалған алтауы Маңғыстаудың тумасы. Солардың бірі Айнұр Бекбаева. Оның бұл әулетке қадам басқанына 22 жыл толған. 5 баласы бар келіншек осы отбасының бір мүшесі болудың өзін қуаныш санайды. Абысын ажындардың ауызбіршілігі, татулығы мен ұйымшылдығы енемнің арқасы дейді 8-ші келіні. Әрине біздің әдемі отбасы болуымызға, біздің өсіп өнуімізге енемнің үлесі зор. Енем алдыңғы буын абысындарымызбен қалай сөйлесе, соңғы буынына 8-9-7 абысындармен біздермен де дәл солай, сол кісілермен ақылдасқандай болып, бізбен де ақылдасып, біздің де өз пікірімізді сұрап тұрады. Бізге берген әрбір тәрбиесі, енемнің бізге берген әрбір өсиеті біз үшін ол заңдылық. Қабағымызға қарап, бізді еркелетіп, маңдайымыздан сипап, енді ол кісінің өзінің қызы жоқ қой. 9 ұлы бар. Сол 9 ұлдың біз 9 қызымыз қазіргі таңда шайқалып, кәдімгі бақшасында гүлдеп отырған. Енемізге үлкен рахмет айтамыз. Ортамызда ақылшым болып отыра берсін. Қымбат Далбаева салт-дәстүрді насихаттауға да ат салысып жүр. Жүн сабап киіз басудан қол үзбеген. Қазақтың ағаш үйін дәріптеп, жиын тойларда тігеді. Бала күнінде үлкендерден үйренгенін бүгінге дейін ұмытпай, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келеді. Он саусағынан өнері тамған шебер білгенін бөлісуден еш тартынған емес. Өнер салып, мынау құлма мейіз дейді, мынау қошқар мейіз дейді, мынау аралық мінекей аралық. Мамамыздың айтқан жолымен жүріп келе жатырық. Папамыздың да айтқан көрсеткен тәрбиелерінің бәрін ұстанып жүрік.
кезе деген енді бұрыннан бері мамамыздың ұстап жүріп кеткен өзінің көзі. Соны бізге енді андамында тігем дейді, сол кезде барып біздер тігеміз, киіз басу керек дейді. Бау басқыр тоқиды дейді, соның бәріне өзіміз атсалысып көмектесеміз. Бапамыздан ба, бұрыннан бар енді әжемізден қалған барлық мұра, соны ұстанамыз барымызша. 80-ді алқымдаған қымбат әже шаңырағының шаттығы, отбасының ұйытқысы, марқұм жолдасы жолы кешегеуінен тараған балаларының барлығы мұнай саласында еңбек етіп жатыр. Мөлдір Батырбай, 1.7. Достық үй маңына жиналғандар 50 түп ағаш отырғызды. Жаңа рүгіне түспа-түс келген шараға облыс әкімі, депутаттар, қоғам белсенділері атсалысты. Спасибо, что пришли, в первую очередь. Пусть ваши намерения воплотятся. Когда нас учили, что посадка деревьев – это хорошо. Наурыз наманың бағдарламасына сәйкес, жанар үкіні, жанар үкініне сәйкес ағаш егу, көшет егу күні. Яғни бүгін табиғат аясының өзі де бізге соған мүмкіндік беріп тұрғандай жамбыр жауы жатыр. Соның сол күнді пайдалана отырып, бүгін көшет егуді жоспарладық. Өткен аптан бастап біздер сенбілік ұйымдастырған болатынбыз. Бұл сенбілігіміз біздің сәуір айының 16-сына дейін жалғасын табады. Осы уақыттарда біздерде тазарту жұмыстарымен қоса көшет егу жұмыстары толығымен жүргізіледі. Жалпы құлқандылар класынан және де жемісті ағаштардың тарапынан бүгінгі таңда 62 ағаш отырғызылып жатыр. Табиғаттың жаңарып, тіршілік қайта жанданатын мезгілде жас шыбықтар мен мың жылдық ағаштар егілді. Ұйымдастырушылар бұл дәстүрдің қоршаған ортаны сақтауға, экологиялық ахуалды жақсартуға сеп болатын жеткізді. Сондай-ақ ауадағы көмірқышқыл газын азайтуға, қала тұрғындарын үлес қосуға шақырды. Бүгінгі жаңару күнге жастарда белсенділік танытып, өз үлестерін қосты. Достық үйінің алдында облыс әкімінің қатысуымен Нұрлан Ағаевтың осындай керемет көшет өткізу, осы Ақтау қаламыздағы экологияны қолдау мақсатында осында кішігірім шыршаларды, қарағайларды егу шарасы басталды. Және де осыған мемлекеттің бас тапсырмасымен және де осы жастар саясаты да осы біз жас буын болғандықтан кейін де осы көшеттерді қазған егіп қоймай, бұларды көбейту арқылы осы қаламызды көркейту мақсатында көптеген шаралар жасалуда. Игі шараны өңір зиялылары, қоғам белсенділері мен жауаптылар Тобанияз Әлниязұлы ескерткіші маңында жалғастырды. Олар мұнда 50 түп көшет отырғызды. Туя және айланта деген екі ағаштардың түрін егіп жатырмыз. Енді алдағы сол тұжырымдамаға сәйкес 23 тазару күні, сол күні сенбілік болады, сол күнінде біз тағы ағаштар егетін боламыз. Мұндай игі бастамалар экологияға, қоршаған ортаға тигізер пайдасы зор. Өйткені ағаш отырғызу таза ауаның басты кепілі. Сондықтан алдағы уақытта бұл шара жалғасын табатынына сенімдімін. Әкімдіктегілердің айтуынша қалада 100 түп ағаш отырғызу жоспарланған. Айта кетейік, көшеттер ботаникалық бағынан алынған. Сағира Өтепқызы, 1.7. Жағалауда ақшанқан үйлер түгіліп, мерекелік дастархан жайылды. Сондай-ақ салт дәстүр дәріптелген шарада келіндер байқауы өтті. Мұнда қыз келіншектер ұлттық құндылықтар туралы білімдерін ортаға салып, отбасылық өмір мен бала тәрбиесін үйлестіре білуін көрсетті. Шараға келушілер қазақ күресі, гыртасын көтеру, ләңгі тебу, қол күресі және қой көтеру сияқты спорт түрлеріне қатысты. Ауылымыздың тұрғындары үшін, қала қонақтары үшін арнайылап, осындай армысың әзінәуіріз, қош келдің Рамазан дейін шара ұйымдастырып отырмыз. Біздің ауылға қарасты барлық тұрғын массивтер, Ақжелкен, Оймаша, Рауан, барлығы да атсасып, халқы, тұрғындары, кәсіпкерлер бәрі бір ауыздай қолдап, әрқайсысы үй тігіп, әрқайсысы өзінше атсалысып жатыр. Төрт ауыл бір-бірден әрқайсысы үй тікті және де біздің білім саласының қызметкерлері, балабақшалар, емханалар әрқайсысы бір-бірден үй тікті, сонда барлық жеті үй осы жерде тігілді. Жеті дейтін қасиетті сан қазағымыз үшін сол жетіге орайластырып өзіміз жасап отырмыз. Баршаңызды келіп жеткен мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өмірзақ әкімшілігіне кіретін елді мекендердің үлкен наурызға байланысты шарасы өтіп жатыр. Және бұның бір кереметі осы Ақжелкен елді мекеніндегі теңіздің жағалауында бірінші болады. Өте қуаныштымын.
бала, шаға, ағайын, тума, айнала, бәрде жинал, бұл жерде үлкен шара өткізуге бәрде атсалысып атыр. Ал еліміз тыныш болсын. Мына елді мекендерімізге сүйе берсін, өне берсін, биіктен көріне берсін. Тек мына мемлекетіміздің тұғыры биік болып, әрқашанда осындай жақсылықтарда, қуанышты күндерде, қасиетті күндерде кездесуге тырысайық. Сондай-ақ садақ ату бойынша да жастар өз мықтылықтарын көрсетті. Мұнда барлығы 6 топ қатысты. Мәселен, Салихе Пирамон қатысушылардың бірі, ол жарты жылдан бері садақ атумен айналысып келеді. Қазақи бәрі рухтар көтеріңкі болып тұр. Осы бүгінгі сайыс сор қазақи рухты көтеріп, Наурыз мейрамын осы дәстүрге айналдыруға тырысып жатқан бәрі организаторға бәріне рахмет айтам. Наурыз мерекесін мен құттықтаймын. Осы Наурыз мерекесі түркі тілдес бәрі елдерге болып жатқан бұл дәстүрлі бір жақсы мереке. Бәріңізді құттықтаймын, жақсы мереке болсын. Мерекелік шараға Ақтау қаласының әкімі Ұлықбек Тыналиев қатысып, тұрғындарды Наурыз мерекесімен құттықтады. Наурыз мерекесінің ерекше концепциясы қабылданды. 14-ші Наурыздан бастап өзіміздің амал мерекеміз, көрісу мерекесі басталып, осы 23-ші Наурызға дейін 10 күндік керемет әр тақырыпта, әр бағытта арналған сондай шаралар өзін жалғасын тауып келе жатыр. Міне бүгін біз арнайы Өмірзақ ауылына келіп, Наурызбен құттықтауға келіп жатырмыз. Мерекелік шарада Абай мәдени демалыс кешенінің әртістері театрландырылған қойылымен өнер көрсетті. Бұдан бөлек спорттық жарыстардың қорытындысы бойынша жеңімпаздар диплом және медальдармен марапатталды. Гүлайна Мерген, бір жеті. Ақтауда 3П шағынауданындағы халыққа қызмет көрсету орталығына күніне 100-ге жуық адам келеді. Қызмет алушылардың қатарында мүгедек жандар да бар. Алайда кешелі бері көші-қон қызметін ұсынып жатқан аймағында мүмкіндігі шектеулі адамдардың еркін жүруіне жағдай қарастырылмаған. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға кіріп шығуына ыңғайлы болу үшін тактильді линиялар деп айтамыз, брайль шрифтімен жазылған жазбалар, қоғамдық мониторинг жүргізу барысында анықталған кейбір кемшіліктер мен олқылықтарға осы орталықтың басшылығына тиісті нұсқамалар берілді. Ол кемшіліктер дер кезінде уақытында жойылатын болады. Және де бұл жұмыс өзі бір тек қана бір күндік акция емес, бұл ай сайынғы негізде біздің департаменттің тарапынан жүргізіліп отыратын болады. Бұдан соң бақылау тобы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып, бұл жерде де біраз кемшіліктер анықталды. Тексерушілер емтихан тапсыратын аймаққа қатысты ұсыныстарын берді. Екінші келген жеріміз автоцон. Мына емтихан тапсыратын жерге де келдік. Осы жерде өзіміздің кейбір ескертпелерімізді айттық, мына жолға қатысты кейбір жерлерде сыр кетіп қалған жердегі жол ережелерінің және де іштегі штаттарға байланысты жаңағыдай адам көп шоғырланатын жерге адам санын кішкене азайтуды ұсындық. Қоғам белсенділерінің қатысуымен қызмет көрсету орындарына тұрақты түрде мониторинг жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Осылайша мамандар мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қажетті жағдайлардың жасалуын, қызмет сапасын арттыру, мемлекеттік сервистік аппаратты қалыптастыруды көздейді. Айта кетейік, тексеріс жұмыстары ай сайын түрлі мемлекеттік қызмет көрсету орындарында өткізіліп тұрады. Жансая Жанзақ, бір жеті. Асық ату ойыны 5 команда арасында өтті. Солардың бірі 3 ойыншыдан құралған 15-ші мектеп тобы. Тыңғылықты дайындықтың нәтижесінде команда бірінші орын алып, жеңіс тұғырынан көрінді. Айтуларынша, жастар арасында ұлттық ойындарды насихаттау үшін жарыстар жиындастырылуы қажет. Осылай әрқашан ұлттық ойындарымыз дәріптейтін ұлттық ойындар жиі ұйымдастырылып болса екен дейміз. Асыққа қатысып үшін бірінші орын алдық. Команда ол 3 ойыншы ойнайды. 15-ші мектеп командасы ол бірінші орын алды. Осында жарыстар кейіннен ұйымдастырып тұрса екен дейміз, тек ұлттық Наурыздағын емес, жиі-жиі ұйымдастырып тұрса, жақсы олар еді. Асық атудан бөлек, ләңгі тебу, арқан тартыс, кіртасын көтеру, қол күресінен тартысты ойын болды. Барлығына 5 команда 60 мұнайлық қатысты. Шараға ауыл ақсақалдарда келіп, тартысты ойынның бағасын берді. Ұлттық спортымыз тек сайыс пен жарыс емес, ол өшпелі өркениеттің бірегей мұрасы дейді жиналғандар. Жалпы мына ұлттық рух, ұлттық құндылықтарымызды сақтау, ол ең біздің басты мәселеміз. Сол үшін ұлттық ойындарды ұйымдастыру, бұл да сол рухани, біздің ұлттық руханиятымызды дамытуға өзінің үлкен септігі. Сол үшін жиілік өткізу керек. Барлық мерекеде
осыны ұмытпау керек. Ұлттық ойындарды насихаттау арқылы жастарымызды тәрбиелеуге өте үлкен несі бар, рөлі бар ұлттық ойындар. Сол үшін дамытуымыз керек. Осы 1-2-3 ұлттық ойындарымыздың түрлерінен асық ату, тағы да басқа түрлерінен ойындар аяқталып, басқа енді ұлттық ойындарымызға жалғасын тауып жатыр қазір. Мына ләңгі тебу арқанын тартуға ары қарай. Жалпы ауданымызда енді ұлттық ойындардың дамуы күннен күнге қарқынды өсіп келе жатыр. Айта кетейік, бүгінде Мұнайлы ауданының 60 мыңнан астам тұрғыны бұқаралық спортпен шұғылданады. Олардың басым көпшілігі ұлттық спортпен айналысады. Жансая Жанзақ, 1-7. Ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік шаралар теңіз жағалауында 21 наурыз кешке басталады. Бұл күні Алтыбақан айналасында ойын-сауықтық бағдарлама өтеді. 22 наурыз күні мәдени-спорттық шаралар сағат 10:00-де басталады. Ұлыстың ұлы күні шығармашылық ұжымдары мен театр әртістерінің қойылымдарынан бөлек жергілікті суретшілердің көрмесі, қолөнершілердің жәрмеңкесі де ұйымдастырылады. Сондай-ақ 40-қа тарта кәсіпкер өз істерін жағалауда жүргізбек. Сондықтан мереке күндері өрт қауіпсіздік шаралары күшейе түспек. Сол мерекелік шаралар кезінде елді мекендерде газ баллонды қолдану тыйым салынады. Соны кәсіпкерлерге айтқым келеді. Сонымен қатар ара қашықтықтар болу керек, сәйкесінше сосын тамақ ошақ пісірген кезде бақылаулы жанулар қарау керек, міндетті түрде болу керек. Сонымен қатар мерекелік іс-шарада өрт сөндіру техникасы күзетте болады. Бір өрт сөндіру техникасы 5 жеке құрамымен, одан бөлек 5 қызметкері жұмылдырылады Ақтау төтенше басқармасынан, инженерлік инспекторлық құрамынан. Ұлыстың ұлы күні жағалауға 30-ға жоқ киіз үй құрылады. Осыған орай 14-ші шағын ауданынан бастап Самал шағын ауданына дейінгі жол жабылады. Ауқымды шара кезінде балалардың ата-анасынан ажырап, адасып, жоғалуы да кездеседі. Сондықтан полицейлер ересектерден балаларды қараусыз қалдырмауын сұрайды. Бала жоғалған жағдайда Ақтау қаласы 15-ші шағын аудан 28-ші үйде орналасқан учаскелік тірек пунктіне жүгіне аласыздар. Маңғыстау облысы полиция департаменті қауіпсіздік шараларды сақтауға шақырады. Мереке күні қалалық қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетеді. Атап айтқанда, қала тұрғындары мен қонақтары барлық автобустарда тегін қатынай алады. Автобустар тұрақты кестеге сай сағат 6:40-тан 21:00-ге дейін жүреді. Ақсындар табылды, 1-7.